Өскеменде тіл шебері 2024 облыстық байқау өтті. Шараның мақсаты тіл мәдениетін арттыру, үштілілікті насихаттау. Қазақ, орыс, ағылшын тілдерін жетік меңгерген жастарды анықтау. Сайысқа облысқа қарасты аудандар мен қалалардан келген азаматтар қатысты. Дәстүрлі тіл шебері байқауына жиналғандардың қарасы қалың. Байқауда 9 үміткер бақ сынады. Бұл байқаудың мақсаты заманға сай үштілділікті білу, және де мына қазір кезде мемлекеттік тіл қазақ тілі, орыс тілі және ресми тіл, және де ағылшын тілі заманға сай, мына техника тілі, және де шетелге жастарымыз көп барады, сондықтан да осы тілдерді еркін меңгергені басты талап болғандықтан осы байқауды ұйымдастырып отырмыз. Бұл байқауға Зайсан, Глубокое, Самар және де шекара департаменті, Назарбаев мектептерінен үміткерлер қатысуда. Сайыс 4 кезеңге бөлінген. Әр кезеңде қатысушылар берілген ұяшықты таңдап, тақырып шеңберінде үш тілді жетік меңгергендігін көрсетті. Мәселен, бірінші кезеңде Қазақстан тарихы мен мемлекет қайраткерлері жайлы тақырыптар берілді. Берілген бағалау критериялары бізде 5 балдық жүйе, сонымен бүгін біз әділқазы ретінде осы жас адамдарды бүгін біз бағалап, осы тіл шебері қандай дәрежеде екенін анықтауға келіп отырмыз. Өте жақсы өтіп жатыр, бүткені бағалау парақтары, қандай талаптар бізге келгеннен сразу бәрін түсіндіріп айтып жатыр. Сондықтан осы ұйымдастырып жатқан Аманат партиясына және де орталыққа, лингвистикалық орталыққа ұшында алғысымызды білдіреміз. Сайысқа қатысушылар жақсы дайындықпен келгені көрініп ақ тұр. Себебі әр кезеңде жаңылыспай нық жауап берді. Конкурсқа алғаш рет қатысып жатырмын. Әрине толқулар жоқ емес, бар. Мына сайыс төрт бөлімнен тұрады екен. Маған ең қатты ұнағаны мына ел таным дейді ғой, жаңағы туристерге Қазақтың керемет кең байтақ жерлерін, керемет ескерткіштерін дейміз ба, соларды таныстыру болып танылады. Осына конкурсты ұйымдастырып жатқан ұйымдастырушыларға алғысым өте шексіз, себебі осы үш тұғырлы тіл бағдарламасын сондай керемет жоғары деңгейде дәріптеуде. Бірінші тур басталды, сол турда бірінші және де ең бір қызығы, бірінші турда бірінші болып сөз сөйлеп сөз бастау, ел бастау қиын дейді, және сөз бастау қиын дейді, сол сөз бастау шынымен де қиын болды. Бірақ енді өзім менде осы ұйымдастырып жатқан шараға көңілім толып жатыр, өйткені басталғаннан кірген сәтінен бастап бұның тілдік жанашырлардың және де осы тіліміздің, қазақ тіліміздің жанашырларының мол екен және де олардың осы тілге деген шын жүрекпен жанашитындығында көрінеді, өйткені ұйымдастырудың басы да өте жақсы, керемет басталды. Байқау қорытындысы бойынша Зайсан ауданының намысын қорғаған Мадина Бекаданова үшінші орынға табан тіреді, ал екінші орын Назарбаев зияткерлік мектебінің қызметкері Әуезхан Дәулетберді мен Самар ауданының достық үйінің директоры Нұрболат Манкейге бұйырды. Бірінші орында Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің консультанты Назымбек Биханов иеленді. Ал бас жүлдені Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің офицері Абзал Нұғманов қанжығаға байлады. Жеңімпаздар мадақтау қағазымен бағалы сыйлықтармен марапатталды. Нұртас Қайрылдаев, Мадияр Қабидеш, Алтай ақпарат.